Қамал шоқжұлдызы туып, таң шапағы атқанда берекелі амал мерекесі басталады. Мереке алдындағы тазалық — жаңару мен таза ниеттің символы. Әженің қолынан шыққан ыстық бауырсақ — әр шаңырақтың мерекелік дәмі. 14 наурыз — көрісу күні, қыстан аман шығып, жыл басын қарсы алған сәт. Жеті шелпек пен бауырсаққа толған дастарқан — ақ мол болсын деген тілек. Ер адамдардың төс түйістіруі — бауырластық пен тектіліктің белгісі. Сағыныш пен мейірімге толы қауышу. Жасың құтты болсын, ақ жаулықты аналар! Көрісуге асыққан балақайлар! Иә, ауылдың сәні бізбіз және болашағы да. Күтіңдер, келеміз. Өкпе ренішті ұмытып, қол алысқан сәт — көрісу күні. Жаңа күнге жаңа киіммен, пәк көңілмен, мөлдір үміттер орындалсын. Таза ниетпен қарызсыз жаңа жылға қадам басу — ата баба аманаты. Үлкеннен бата, кішіге базарлық. Қуанышқа толы амал мерекесі. Амал келді, жыл келді. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бірлігіміз бекем болсын.